Бұл жерде бала сүйе алмай жүрген жастар да бар ғой, Әсем ханым. Осы тұрғыда енді экоға қоғамның көзқарасы қалай? Сәлеметсіздер ма? Қазіргі таңда енді бедеулік мәселесі өте күрделі. Дүниежүзілік статистикаға қарасақ, 10-30% құрайды. Біздің Қазақстанда ол 15% құрайды. Соның ішінде Қазақстанда 6 жұп отбасы бедеулікпе шалдыққан. Яғни олар 20%, яғни некені бұзуға әкелу мүмкін. Сондықтан да ол қазіргі таңда медика әлеуметтік мәселе болып табылады. Егер біздің эко немесе экстракорпоральды ұрықтану соңында мысалы бала туы коэффициенті 1,3 құрайды жыл сайын. Мысалы жыл сайын қазіргі таңда аңсаған сәби бағдарламасы бар, 2011 жылдан бастап біздің президентіміз бойынша осындай бағдарлама ұсынған. Осы бағдарлама нәтижесінде жыл сайын, мысалы дүние жүзінде жыл сайын Қазақстанда 4-5 бала өмірге келсе, соның 2 осы экстракорпоральды ұрықтану нәтижесінде болады. Негізі қоғамның көзқарасы қалай? Ұялмай бара ма, әлде қысыла ма? Жоқ, қазіргі таңда енді онда ұялу деген, қысылу деген жоқ. Енді ол мәселе әлеуметтік мәселе болған соң, бізде жақсы көзқараспен, олар да жақсы пейілмен келеді. Жаным, білесіз бе, ол мысалы экодан да үміт үзгендер де бар ғой, Ондай да бар, Қандай жағдайда сонда ол бірден балалы болмай ма? Жоқ, эконың енді әртүрлі көрсеткіштері бар. Аңсаған сәби бағдарламасы бойынша көрсеткіштер бөлек. Сондықтан да ол көрсеткіштерге әр отбасы соған сай болу керек. Көбінесе егер мысалы жасы 40-дан асқан, көбінесе солардың енді көрсеткіштері төмен болады ғой, соған байланысты. Және бұл жерде квоталар беріледі ғой, аңсаған сәби бағдарламасы бойынша квоталар беріледі. Жыл сайын ол 1000-2000 квота болу мүмкін. Мысалы Қазақстанда қазіргі таңда 30-ға жуық экоклиникалары бар. Соның ішінде бізде, мысалы, біз қазір, мен өзім істеген жұмысым бұл РМ клиникасы деп аталады. Оның жетекшісі Джусубалиева Тамара Мұхтақовна. Қазақстанда оның 4 филиалы бар, клиникасы. Соның ішінде Астанада да осында жаңа клиника ашылған. Сонда мен өзімді жұмыс істеймін. Сондай пациенттерді қабылдаймыз.